қазақтың ежелден келе жатқан дәстүрлерінің бірі зергерлік өнер бұл шынайы шеберлік пен шыдамды талап ететін кәсіп мұны біз қолдауымыз керек жан жақты жаңғырту басты мүддеміздің бірі осы ретте қазақ батырлар арнасы мерхат компаниясымен бірлесе осы бағытта жұмыс жасауды қолға алды назарларыңызға ерлерге арналған сапалы күмістен жасалған сақиналарды ұсынамын руыңыздың таңбасы ма аты ма әлде өз есіміңіз бе қалауыңызша жаздыруға болады авторлық дизайнмен де жұмыс жасау қарастырылған өте тартымды көздің жауын алатын бұйымдар бұл дүниелерді сатып ала отырып сіз қазақ батырлары арнасына да қолдау көрсетесіз бағасы қолжетімді байланыс номеріне хабарласып арна атынан келгеніңізді айтсаңыз қомақты жеңілдіктер қарастырылған ұлттық өнерге бірге қолдау танытайық қадірменділер тапсырыс күтеміз ассалаумағалейкум қалдарыңыз қалай қадірменділер өткен шығарылымдардың бірінде мен батыр жүкенбаевтың алдағы мансабы туралы кеңінен жасауды айтқанмын енді көп созбақтамай сол тақырыпты бүгін қозғауды жөн санап отырмын соңғы бәсекесінен көп уақыт өткен жоқ оның үстіне боксшының маңында біз бірқатар жаңашылдықтарды байқадық осының бәрін ескере келе аздап зерттеп барып өз ойымды жинақтасам деп жүргенмін бірінші ретте мені мұндай ойға жетелеген қазақ профиінің маңында атақты теренс кроуфордтың командасының пайда болуы басында батыр бұл атақты чемпионның залына барып жай жаттығу жасап жүрген оны мұнда алып келген қазақстандықтың бапкері мэни роблес болатын сосын жаймен жүкенбаев ол жақта тек жаттығып қана қоймай кроуфордтың спаринг қарсыласы болып жүрді осылайша даңқты чемпионның тәлімгері брайан Макентайрдың көзіне түскендей иван редкачқа қарсы кездесуде пен бірге макинтайр да жүкенбаевтың бұрыш болып қолдау танытты та. сырт жақта мұны кроуфордтың өзі қарап отырды осылардың барлығын көріп мен біздің жігіт паунфоаундтың лидерлерінің бірінің командасына қосылды ма екен деген ойда жүргенмін шет жағасын айтып та қалдым енді бұл сөздер шындыққа жанаса бастады жалпы мэни роблест оңай бапкер емес қой батырмен жұмыс жасап жүргеніне біршама уақыт болды ол қазіргі сәтте украиналық чемпион сергей богачуктың бапкері энди руистың энтони джошуаға қарсы сенсация жасауына да себепкер сондай ақ оскар вальдесті еткен дегенмен Макентайр тіптен бөлек биіктіктің білікті маманы тура осы кісі теренсті ұлы боксшылар қатарына қосты тек бапкер ретінде ғана емес менеджерсінде де үлгерді жүкенбаевпен ол мимунға қарсы өткен сыннан бастап жұмыс жасап бастапты біз батырмен лас вегаста өте керемет жаттығу лагерін өткіздік ол тек боксшы ғана ретінде емес теренстің спаринг қарсыласы жағынан өзін өте жақсы көрсетті мен онымен жұмыс жасап жүргеніме дән ризамын деді жүкенбаев та бұл командаға қосылғанына қуанышты енді алдында бір ғана мақсат қойған әлем чемпионатан бай тоқталмаймын дейді мен әлемді бағындырмай қоймайын бокспен айналысып бастағанымда майк тайсон және мэни пакияоларға мойын бұратынмын енді қазір теренс кроуфордтың жанында жүріп одан әлде қайда көп нәрселерді үйрендім дейді жаңа командамен қазақ батырының жоспарлары да орасан келесі кездесуінде ақ жүкенбаевта топ деңгейлі қарсылас болады дейді американдық инсайдерлер мүмкін болар қарсыластар қатарында густава лемос ричардсон хитченс және бір кездері василий ломаченкомен жұдырықтасқан джамейн ортистардың есімдері аталынуда бұл шындығында да топ оппоненттер олардың әр ұтып ақ чемпиондық сынға шығуға болады мысалға хичинс қазіргі сәтте боксер рейтингінде супер жеңіл салмақта жетінші орында тұр ал отис глобальды 20-шы. батыр қазір соңғы жеңістен соң 25 ші орынға көтерілді енді батырдың чемпион боламын деген сөзіне тоқталайық ол қай версия бойынша чемпиондықты көздейді ibf пе өйткені кеткен жалғыз боксшы субрель матиас осы жерде белбеу -бі иегері ал бұл аралықта жүкенбаев өзі w бойынша жоғарылап бара жатыр әрине мұнда да шығатын қарсыластар жетерлік дәл қазір wba чемпионы мексикалық айзек круз шындығында triple sevensке осы жаққа ұмтылу керек ал жалпы супер жеңіл салмақ теңізінде қазір акулалар қаптап жүр субриэль матиас дэвин хэйни райан гарсия киофима лопес Джош тейлор хосе карлос рамбирес режис прогресс гэри рассел бәрі бәрі дерлік осында дәл қазіргі сәтте жұлдызды әрі бәсекесі жоғары дивизион осы ал бұл жыртқыштар арасында батырға орын бар ма ол жұтылып кетпейді ме меніңше мүмкіндік бар біздің профидің деңгейі көтерілді қазір жаңа командамен жұмыс жасау өз жемісін бергені көрініп тұр және бұл орта оған ұнайтын көрінеді қазіргі сәтте ең бастысы осы әрине жаныңда қарсыластарын қырып жүрген боксшы жүргенде оған мойын бұрмай қайда барасың кіммен жүрсең содан аласың енді кроуфордтың қасиетін өзіне жұқтырып алса жүкенбаев қазақ профилер алдыңғы қатарына шығатын болады тағы қайталаймын ең бастысы боксшы дұрыс ортаға түсіпті менеджерлік макинтайрдың қолында болса ол өз боксшысын құрғатып отырғызып қоймайды мен қазірдің өзінде жүкенбаевтың тамыз айында кездесу өткізетіндігіне сеніп отырмын бұл кроуфорд мадримов жекпе жегінің андеркарты болмақ осы кештегі жұптарды жинайтын матчпекингте сол брайанның қолында болса міндетті түрде батырға орын сыйлайды қазір батыр елге келе жатқан жағдайы бар мұнда еркелеп көп жатпайтындығы анық бір айдан соң мұхит асады да, ол кроуфордты дайындау керек қой алдағы сынға және өз жекпе жегіне де дайындығын пысықтайтын шығар ең бастысы үміт оты жанды бұл боксшымыз енді көште қалған жетім қозының күйін кешпейді Еңбек жанып мақсатына жетсе екен айтпақшы батыр өзі ғана кроуфордқа ілеспей басқа да қазақ профиллеріне пайдасын тигізіп жүр екен данияр елеусінов те сол кеште теренспен танысты оны да чемпион спарингтік жұмыстарға шақырыпты бұл да жақсы нышан енді батыр жаныңа басқа да профиллерді тарт елде жүрген жеңілмеген жігіттер абылайхан құсайынов садриддин ахмедов секілді достарыңды да желпіндірсең нұр үстіне нұр болар еді бейнематериал ұнады ма онда лайк басыңыз пікір қалдырыңыз бұл біз үшін маңызды арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыз соңғы жаң жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар уақыт тауып үшін рахмет қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын